Соңғы уақыттар атыс оқиғалары ақшта жиілеп кеткенін бұған дейін де айтқанбыз. Қазір тіпті айдың күннің аманында қоғамдық орындарда көшеде болсын суық қарудан құрбан болатындар көбейді. Статистика көрсеткіші де үрей тудырады. Өткен 10 жылда 1 миллион 200 мың адам қарудан ажал құшқан. Құзырлы органдар бұған бейжай қарап отыра бере ме? Ақштағы тілшіміз Талғат Алман сөз алады. Америка Құрама Штаттарында кісі өлтірудің 70%-тен астамы атыс қарумен жасалады екен. Англия мен Уэльс сияқты елдерде бұл көрсеткіш тіпті 5%-ке де жетпейді, салыстыруыңыз үшін. Демек, бұл елде қару-жарақтың қол жетімді екендігі соншалық кісі өлтіру күнделікті болып жатады. Мысалы, бүгінгі күннің өзінде ақштың бірнеше қаласында атыстың салдарынан қанды оқиғалар тіркелді. Солардың бірі қазір өздеріңіз көріп тұрғандай Техастағы барлардың бірінде болды. Белгісіз біреу полиция офицерлеріне оқ атып, салдарынан бір адам қайтыс болды. Тағы да екі адам аурухана жеткізілді. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, оқ жаудырған күдікті оқиға орнынан ізін суытып үлгерген екен. Жаңаған ауруханаға барып, оқиғадан аман қалған офицерлеріміздің қал жағдайын білдік. Атыс барысында бірінің аяғына, ал екіншісінің жауырына оқ тиген екен. Қазіргі сәтте білікті дәрігерлердің көмегімен операция жасалуда. Сонымен қатар үшінші офицер өкінішке қарай оқиға орнында көз жұмды. Бұл офицерлер менің қоластымда жұмыс істеген жігіттер және күдікті сол үшін жауап береді. Оны міндетті түрде қолға түсіреміз. Атыстың жиілеп жағдайдың ұшығып бара жатқандығына байланысты президент Байденнің өзі қару-жарақты сатуды қатаңдату керектігін бірнеше рет айтқан еді. Алайда Конгресс тарапынан қазіргі ережелерді және де заңдық нормаларды қайта қарастыруға қатысты нақты ешқандай шешімдер қабылданған жоқ. Енді республикалықтардың негізгі аргументі қару-жарақты сатуды қатаңдату арқылы америкалықтардың өзін-өзі қорғау құқығын, яғни конституциялық құқығын құқығынан алып тастауға болмайды дегенге саяды. Сонымен қатар бұл идея мына ақштағы өте үлкен билікке ие ұлттық атқыштар қауымдастығының мүддесіне де қайшы келеді дейді сарапшылар. Яғни осындай себептердің салдарынан елдегі жағдай жыл сайын ұшықпаса жақсарып келе жатқан жоқ. Мысалы, кеше ғана Алабамадағы футбол стадиондарының бірінде тағы да атыс шығып, 4 адам оққа ұшты. Мұндай жерлерге отбасы мүшелерімен жақындарын алып ойын көру үшін келеді. Ойын үстінде қару қолдану деген сұмдық. 4 адам оққа ұшты. Біреуінің халі өте ауыр. Полиция басшысы ретінде қатаң шешімдер шығарамыз. Дегенмен бұл мәселенің барлығы бір адамның екінші адамға қарсы тапанша немесе атыс қаруын қолдануында ғана емес дейді мамандар. Өйткені аталмыш проблеманың көпшілік біле бермейтін тұстары да бар. Мысалы, орташа есеппен ақшта қару-жарақтан көз жұматындардың саны 36 мыңнан асады екен. Ал ең қызығы, олардың басым бөлігі тапаншаны өздеріне қолдану арқылы, яғни өз-өзіне қол жұмсағандар екен. Былтырғы жылдың өзінде қару-жарақтан қайтыс болғандардың жалпы санының 63%-ы суицид жасағандар екен. Ал бұл өте үлкен трагедия дейді мамандар. Өйткен адамның өз-өзіне қол жұмсауының алдын алу аса қиын шаруа, және қару сатуды жайғаны қатаңдатудың өзі мұндай жағдайға көмектесе қоймасы анық. Талғат Алманов, Әлем бағдарламасы үшін Ақштан.